Аз табасың, көп табасыңнан ажырасу болмауы мүмкін. Екі адамда үндестік біткен кезде ажырасуы мүмкін, екі адам бір бірін түсініспей бастағанда. Не үшін түсініспейді? Иә, қалайша түсініспейді? Енді ол себептер әрқалай, әрқалай ғой. Әркім отбасы әрқалай, ситуация әрқалай. Сіздерде келісіп алдыңыздар ма, қанша тапсақ та ешкім міндетсінбейді, әйел үйде отыру керек? Әй, келісу деген жоқ ондай менде. Айтады ғой, на берегу келісіп алыңдар басында, ертеңгі күні андай болмасын деген сияқты. Әй, ондай талқылап отырмаймын мен. Тапсам, өзім үшін. Мен ондай талқылап отырмаймын. Мен таптым ба, ол деген менің өзімнің бар ғой, ішіп жеуім, баратын қонағым, той томалақтан артылмайды. Мен деген бір күреп тауып жатқан жоқпын ғой, құрсын. Менің бір кәдімгідей анау краннан су келгендей сөйтіп құйылып жатқан бизнесім да жоқ қой. Я просто, мен пысықпын, болды. Мен ол көрермен қалай түсінеді, ол мынау деген өзі мақтап отыр деген ой болуы мүмкін. Әй, мен етім тірі, болды, мен өлмеймін, әйтеуір, әйтеуір сүйреп алып шығуым керек деген ой тұрады. Үйде қаржы министрі өзіңіз ба? Өзім.